Кеш жарық. Қайырлы кеш, құрметті ханымдар мен мырзалар. Ассалаумағалейкум. Той тәңірдің қазынасы деп есік қағып емес, несіп бағып, бірінші Аллаға, екінші арына арқа сүйеп келіп отырған ардақты ағайындар. Бүгінгі қуанышымызға, Елекеев әулетіндегі тарқамайтын тамашаға қош келдіңіздер. Осы Құдай жолын аңсаған Құранына сығар, үй болуды аңсаған сыңарына асығар дейді. Бірінші Алланың қалауы, екінші екі жастың махаббат алауымен тұтанған тойдың куәсі болып отырмыз. Тоқсейіт ағамызбенен осы Бейсенкүл жеңгеміздің кешегі еккен шыбығы шынар, қанатыға тайып сұңқар болып, қос қажық қазақтың сәніне сән, санына сан қосып отыр. Жігіттің сұлтаны, зеңгіл көктің сұңқары болған Ерсейіт бауырымызбен Аружан келінді той құтты болсын деп құттықтап, шапалақтан шашу шашып қояйық, ағайындар. Олай болса, егіздей жарасқан екі жасты елдің алдына шақырғым келіп тұр. Төрімізге екі жасты еркелетіп, алақанға салып аялап, ақ отаудың төріне қондыратын опера жаны балет театрының солистері, тамаша талантты ұл қыздарыңыз Сапар мен Әйгерім алдарыңызда. Қарсы алайық.